Ал Алматы билігі коронавирусқа қарсы бір жоспарын әзірлеп жатыр. Стратегиялық құжат ресми түрде 16 наурызда таныстырылмақ. Бүгін қалалық қоғамдық кеңесте қауіпті эпидемияға дайындық барысы талқыланды. Акиматтың айтып отқан қоғамдық кеңес көмектесін бізге. Айтсын, қажырды олқылықтар бар екен, қажырды байқамай қалды дегенде. Отырыста қоғамдық кеңес мүшелері коронавирусқа қатысты қала басшылығы ескермеген кей тұстарды атап көрсетті. Мегаполис басшылығы коронавирустың алдын алуда Сеулдің тәжірибесіне сүйеніп отыр. Егер қауіпті індет тіркелсе, арнайы портал мен кол орталық бірден іске қосылып, халықты жан-жақты құлағдар етеді. Алматы әкімдігі індетті ауыздықтауға тас түйін әзірміз дейді. Ол үшін арнайы ауруханалар дайындалған. Ауру жұқтырды деп күдікке ілінгендер, карантинде жататындар мен коронавирусты жұқтырғандар бір-бірінен бөлек жатқызылмақ. Жергілікті билік өкілдерінің сөзінше дәрі-дәрмек, медициналық құралдары және білікті мамандар жеткілікті, тек бетперде тапшы. Себебі Қытайдан жеткізілетін шикізат таусылған. Жақында қаладан өндіріс орнын ашу жоспарда бар. Коронавирусқа байланысты Алматыдағы қоғамдық көліктерде де тазалық жұмыстары күшейтілді. Метродағы вагондардың іші сыртын сүртіп тазалауға күн сайын 50 минут кетеді екен. Адам нөпірі көп жерлерде сағат сайын залалсыздандыру жүргізіліп жатыр. Дәл осындай міндет троллейбус пен автобус жүргізушілеріне де жүктелген. Екі сағат сайын отстой болады бізде, кейде үш сағат сайын болады. Арғалай, каждый отстойда тазалап, сүртіп, хлоркамен тазалап, өзіміздің қолымызды спиртпен маска киіп, сүйтіп отырамыз.